Сәлем достар, біз бүгін қазақтың ұлттық тағамы жеті желбек және бауырсақ пісіреміз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бізге қажетті ингредиенттер: 1 кесе су, 1 кесе сүт, 3 ас қасық сұйық май, 3 ас қасық майонез, немесе майонездің орнына қаймақ қолдануға болады. Және татымына қарай құмшекер және тұз қажет бізге. Келесі ұн қажет. Сүтіміз бен суымыз жылы күйде болу қажет, және оған тұз қосамыз. Одан кейін келесі шекерді қосамыз. Содан кейін сұйық майды және майонезді қосамыз. Бәрін жақсылап араластырамыз. Және келесі біз ашытқыны қосамыз. Ұнды бәрін қосып араластырып, қамырды жұмсақ етіп илейміз. Яғни қолымызды жылы суға малып алып, жұмсақ етіп илеп 1 сағатқа тұндырып қоямыз. Осылай қамырымыз әдемі болып көтерілу қажет. Қолымызды жылы суға малып, қамырды 1-2 рет қайтарамыз. Кейін қолымызды жылы суға малып, 7 шелпекке жететіндей етіп, 1 бөлігін бөліп аламыз. Ұнға аунатып, 7 бөлікке кесіп бөлеміз. Осындай 7 бөлік шығу қажет. Содан кейін ұнға аунатып, әрқайсысын дөңгелек етіп әдемілеп жаямыз. Келесі бауырсақтың қамырын дайындаймыз. Қатты қалың емес, қатты жұқа емес етіп жайып, осылай дөңгелектеп бөліп аламыз. Тапаға майды құйып, қызғаннан соң 7 шелпегімізді пісіріп аламыз. Осылай әдемі етіп сары түсті болғанша пісіреміз және аунатып осылай аламыз. Шелпектеміз пісіріп болған соң осылай бауырсақтарымызды саламыз. Өте дәмді, өте күшті. Бауырсақтар сондай әдемі болып осылай көтеріледі. Міндетті түрде дайындаңыздар достар. Достар, әр жұмада осылай жет шелпек және бауырсақ дайындаңыздар. Менің каналыма қосылыңыздар, лайк басыңыздар.